жұмыссыздықты жою мақсатында елімізде нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы іске асырылып келеді. Аталған бастаманың басты мақсаты халықты еңбекпен қамтып, табысын молайтуға оңтайлы жағдай жасау. Шарапатты шараның кәсіп ашуға ниетті адамдар үшін ұтымды тұстары өте көп. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің ақпараттық насихат тобының мүшесі Құттымұрат Шамшиев Қостанайдағы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте осылай деді. Жұмыссыздықты жоюға бағытталған бағдарламаның өзге жобалардан артықшылығы көп. Кешенді жоспарға сәйкес ағымдағы жылы тобыл топырағында 1210 адам бағдарламаға қатысушы атанып, 648 азамат жұмыспен қамтылған. Техникалық және кәсіби біліммен қамту бойынша мемлекетіміз бойынша 38 мың адам мына осы бағдарламаның аясында 38 мың адам жұмыспен қамтылып отыр. Осы уақытқа дейін әлі бұл жалғасады 21 жылға дейін. Қысқа кәсіби курстардан тағы да 38,5 мың адам. Бұл екінші жаңа мен бойынша. Сонда барлығы болып 16 мың кісі мемлекетіміз бойынша жұмысқа орналасып орын тауып кетті өмірде. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша әлеуметтік жұмыс орындарында және жастар практикасы арқылы бүгінде 610 адам еңбек етуде. Бұдан бөлек шілде тамыз айларында оңтүстік Қазақстан облысынан 12 отбасы біздің өңірге көшіп келген. Оларды да еңбекпен қамту тұрғысындағы тиісті жағдайлар жасалып жатыр. Жастарды жұмысқа орналастыру үшін мемлекетіміз түрлі мекемелерменен, ұйымдарменен алдын ала шартқа отырып келісімге қаражатын бөліп, сол мекеменің штатынан тыс жаңағы келген студенттерге жұмыс орындарын ашады. Кез келген студент жұмыссыз деген қазір жұмыспен қамту орталығына барып, сол мекемелердің тізіміне қарап, өзінің кәсібіне байланысты бір мекемені таңдаса, соған жолдама беріледі. 2021 жылға дейін жалғасатын жоба қазірдің өзінде ақ көлемді көрсеткішке ие. Оған облыста орындалып жатқан оң істер мен жұмыс тапқан елді мекен азаматтары дәлел. Өңіріміздің тұрғындары да тәп-тәуір тұрмыс кешудің жолын тап осы мемлекеттік бағдарламамен тығыз байланыстырады. Гүлжан Жеңіс, Жасұлан Сыздықов, Қостанай телеарнасы.